Жума күніміздің ақшамы қайырлы олсын. Бүгін Қырмыжғалынан Бенгюс 63 күні студияда сілерінімен Шевкет Аматулаев сілемлайым. Европа шурасы Қырымнен бағылы қарарында Русия генезбетен бұрсыра талаплар сесілендірді. Олар арасында Меджлис Ясақлановы рет етілуі Қырым татар халқы лидерлеріні незбетен Қырымға бармаларына ясақлар ляғу етілмесі. Бұне бірабер Қырымда инсан ақларына риает етілмек керек олған шарт оларақ қойылы. Европа шурасының қарарыны Қырым татар халқы лидері Мустафа Джемилев изатлады. Это существенный вклад в копилку. Қырымның ижгалден азат эдермесіне имедли бір исе қошылды. Русия бұны еріне кетірмейчек анлашылды. Бұны айттылар. Русия халқара нормаларыны урмет еткен олса, 2014 сенесі мартайында Бірлешкен Милетлер Баш Ассамблеясының қарар эсасында Қырымны ижгалден азат етереді. О, бұны япмады. Жеза белгіленмеген, ама иқтисади санкцияларының ұзатылмасы үчін себеп бар. Украина тыш ішілері Назерлігі Европа шурасының қарары демократик телекесізлікке риает етілмесі үшін бұйық бір адым олғанын сесілендірді. Назерлігінің темсілжісі білдіргеніне көре, бұл қарар халқара танылған сыңырларда Украина мұстақырлігі ве бүтінлігіні таздықламақта. Русия Европа шурасының қарарына риает етмейчек. Ләкин халқара тәшкілатлар чәрчевесінде қабыл өтілген бүтін қарарлар Русияге бұйық сәси басқы япам. Екіншіден халқара мәхкеме даваларымыз үшін ұқықи темеллер доғыра. Русияны қырымыжғалі ве япқан қанунсыз әрекетлері үшін оны месулетке чекмеге имкан беречектір. Әлбетте халқара ортақларының бірлігі көстерілем. Олар Русия халқара бір ортақ дегіл истиләжі бір деп дәулет ұлғанын аңғайлар. О, Қырым Мұхтар Жүмхүретінде дешітлі шейлер. Япам. Хизбул Тахрир дабасында қабатланған Бақшысарайлы 4 Қырым татарыны июлінің 11-не қадар апсте қалдырдылар. Бөле қарарыны Қырымның юқарары осы мақкемесі чықарды. Мақкемеге келген 50-ден зияде сойсоп ве достларыны мақкеме салонына кірсетмеділер. Ремзи Меметов, Энвер Мамутов, Зеври Апсейтов ве Рустем Абилтаровны кечкен сене майыстың 12-сінде ФСБ қадимлері евлерінде тинтув кечірген сон Хизбул Тахрирге аляқалары бардыр деп тұтып алған еді. Бүгін үкім шығарылмасына бұзыны көрсетежек әділер, ама кейіне көрсетмеділер. Адвокат оларыны түзетмеге тырышты. Қады бұларыны протоколға біле көрсетмеге ясақ ұтты. Прокуратура ве тақиқат дабыр керейін вер Мамутов Қырымдан кетте шатларға тесір әте делилеріні йоқ әте білгеніні ізбатлаған делилер кетіріп оламадылар. Ер мақкеме отырышында айны шейлер ола. Сонқы мақкеме отырышында тақиқат весіқаларыны беріп, Украина бұ инсанларыны сәси мобюс оларақ таны деп білдірді. Бұңа айсасланып оларыны азат әтмеге олмай демек. Заключенными, а значит и поэтому основанию их не стоит выпускать из следственного изолятора. Қырымлы сияси мабус Арсен Джипаров екімлерінің ярдымындан сон ұзыны яқшыжа есеті башлаған. Бұны адвокат Джемил Темешев білдірді. Кешкен Афта Темешев ижгалжилер прокуратурасына СИЗО елбашшылығы Джипаровқа тиби ярдым көстермегені үшін шикаят берген еді. Вақтында ярдым көстерілмегені үшін Джипаровның беденінден ирінлі яралар ішіле башлаған еді. Русиялы артист Comedy Woman іштіракшысы новый каналының алыбараджысы Катерина Варнаваға Украинаға кіріш 5 жылға ясақ етілді. СБУ-да білдіргенлеріне көре, оның әрекетлері Украина қапсызлығына зыт келе. Варнава кешкен сене ижғал олынған Қырымға қанунсыз барып, Ялтада чықыш япқан. Москва меркезінде янғын о Русия президентінің мемориеті қаршысында башлады. Интерфакс білдіргеніне көре, Атеш Тахменен 3000 каре метр мейданы қаплап алған. Атеш Китай город ве Лубянка метро станциялар арасында юзберді. Янғын олған вақыт Москва меркезінде арабат қанықлары пейда олды. Атеш вертолет вастасынен сондырылды. Кей
Киевде совет режима курбанларынан хатырасына ишаретлер койылды. Олардан бары Шотар Уставелли сухағындаки евде пейда олды. Бу теше бу састанья адреса Украина жемат тешкелятына айыт. Хатыра тақтасынын бірінші мұхына Григорий Константиновскийнің торыны қаха. Я прочитала деда, прадеда моего... Қарбабамнан тақыхат ішіні оқыдым. Насыл чекіштірілгеніні, азап чеккеніні білдім. О, инсанларыны желп етмек керекіді. Оны да зорладылар, бұл белі бір сілселе олды. Ама о кім сені чахмада, қараман олғаны үшін дегіл, бірден теслим олды. Жасыс олғанына айтып, өлдірмелеріні істеді. Қабатыны бірден таныды деп жазыла. Құрылжылық мойындесі Григорий Константиновский Буевнің лейха мойылыф әдім. 1937 сене Сапске алынғанына қадар анда яшадам. Бір елден соң құршынға тізілгеніді. Совет әкемиетінің тоталитар режимінің құрбанларына қойылған левхалар бүгін енді екінші ішіретіні тіклейміз. Біріншісі Львив мейданында қойылғаныды. Виктор Пономарев, Эдем Ситаров, Заман, АТР. Борисполь лиманында Евровиженге бағышланған мединет марафонында қырым-татар мединетін тақдим еттілер. Анда концерт, мастер-класс ве қырым-татар емеклері тақдим етілді. Мұсафырлеріні ойын ве ерларнен егілендірділер. Здесь представлены работы в основном из Крыма, крымские пейзажи, какие-то крымские мотивы, пейзажи, портреты. Так как сегодня день крымско-татарской культуры, меня пригласили выставить свои работы. Хочу, чтобы побольше узнали про крымско-татарскую культуру, танцы, язык, музыку. Чтобы поняли, как это хорошо и красиво говорить на крымско-татарском, интонацию, танцевать. Herkes sosyalleşiyor, birbirini görüyor. İyi bir proje yani. Yani Ukrayna'da böyle bir şeyin olduğunu bilmiyorduk. Geldik, gördük. Proje iyi bir proje. Евровижн арафесінде Киевдеки көк құшағы түслерінде бойланған достылық кемеріні Украин милли услубінде безетежеклер бұақта Киев мэрі Виталий Кличко білдірді. Кемер көк құшағы ренклерінде бойлаған шыркет бойлы бейнаттан айретте қалды. Іштимай аққуланы жылары өзі вариантларын да теклиф етелер. Бұ ерде де орнек япачамыз. Ершейні әлеттік бірде-бір зидет олмачақ. Апрельнің соңында CFC консалтинг шыркеті халқылар достылығы кемеріні чешітлік кемеріне чевірмек керекеді. Правы сектор ве свобода ЛГБТ ринклерінде тимсалер көріп, оны бойаламаға имкан бермеді. Нетижеде кемер бойаланмады. Бойлы олмақ керек деп тұшындым. Эбет бегенем. Көк құшағы бұ ренклеріні алғанына беген дамойлі де қалсын мен же ішіні да бітірмеділер. Өлі бір күнешілі ренклі олғаны пек гүзел, ама әр шейді аяп ұлмады да бір шейлер құшмақ керек. Сұңра да да гүзел олыр. Я не знаю, як так. Әр шейді олдырылса еді да да гүзел олырады мен же белкі бөлі олмасы керек. Білмейм. Киев елбасшысының бейанаты CFC консалтинг шыркетінің мудиріні тажи плендерді. О кемеріні орниклерінен яраштырмайдық. Милли орниклер кебі бір шей япайдық олалар. О, анда ижде келеш, мей артқайч бір шей мен муэліф оларақ кесін кес қаршы чықам. Киев елбасшылығының мәдениет департаментінің мудирі чекім тақымымызға шер елбасшысының сөзлері не ифәделегеніні аңлатты.
Пан мэр говорив про те, що обов'язково Шер Йолбашчысы бу санатлейхасының девамы мутлаққа олажақ деп айтты. Джиметке яңы шейлер теклиф етілежек. Бірісі бірде бір орнек еді Украин милли урбасыны көрсе, біз әр дайым ашықмыз. Фархлы ұсылда ве башқа күн да бір санаты серіні япмақ мүмкін. Арт-инсталяцию вже в інший спосіб і в інші дати. Шымды кемерні кімсе бояламай. Ичтимай ағыларының қолланыжылары ой стеклифлеріні айдынлаталар. Ляля Узырчук, Светлана Паламарчук, Ислам Пинка, Заман, АТР. Черкес керменлілер көйдешілер қорышығына кечірді. Бұл көй сүргіліңіктен соң йоқ әтілді. Женгтен әбел көйде 600-дан зияде сакин яшайды. Авдет олынған қырым татарлары көйіні ғайрыдан тіклемеге естеген әділер. Ләкен оларға ерлі әкемет рұқсет бермеді. Сүргіліңіктен әбел олған черкес кермен тек фотосуретлер ве сүргін олынғанларынан қатырауларында қалды. Черкес бу более бір арбей бір чеце манасыны таши. Чынк вақтында мына бу тарап пекце лукелі еді. Чынким андан ахьярдан мермелер урғанда, олар епсі чередзілер бында. Ве бутсун черкес керман джематы кочцілер ау сыра хобаларына. Ве харшы такі хопа ән цепесінде сондресіміне чарырсыз, анда бізім хорантамыз бабамның, демек, бабасы, балары, анда сахлана эдилер. Койды ин балабан участка, во без неде. Бабам бірінші ол неткенде коллективный хозяйство курган. Мындык бында жаш кувет колхозы. 1967 сенеси бу койы ликвидация япканлар. И битум түбде олган мезарлыгы, битум ташлары аузалан кой деп Халмовка несне ондан эвлерин куруп ши фундаменти эм канда коюп бир дане ташлар болмады. Бала санау кыз күлле барды. Анда чыкедик биздер. Анда бутун күрөштөр анда барды. Халк күрөшөдү. Мен да деп күрөшөдүм. Ахмеджиде қырым татар шайрелерінің ижади ақшамы өткерілді. Маесев Сафет, Сейре Кокчеве, Али Кенже, Алие Кенже, Али өз эсерлерін оқыдылар. Дінлемек үшін шайрет мұқлислері топлашты. Ижади ақшамда шайрелер өз планларын пайлаштылар. Қасырет дегелім, ағыламадан ек пайда. Ватаным бақытлы олса. Правда, даже умерев, опять воскреснет. Она слабо вестись. Ну вас к черту. Я есть. Но голос мой сознательно приглушен. Эдебиат севдаларны зиманеви, эдебиат мухрислерна топлап. Были бреки, бр ярым саат, были иджади бр муйте, ол кечермекна. Ве бзлер озмыз, озмызын яны шиерлер, яда эски бир шиерлермызы, несерлермызны, бу эсерлерны халхы таныттырмақ. Наверное, самыми главными темами в моих произведениях являются две темы. Это тема любви к родине и тема любви женщины к мужчине. И сегодня я читала как раз о родине и о любви. Бүгінгі тедбірні мен керчектен де тек бегендім. Асылында бізім зиманеви шайрелеріміздің ижадыны тек севем, оқыым. Ве бүгін бұны ешітіп, оларыны көріп, тек ілхамландым. Осы атқа зұрылған соңки хабермыз әдепіңізге қайырлы ақшамлар ве ратлық күнлеріңіз тынш кешмесіні тілейім. Дайма, Атайрале Олыныз, Құрышкенже.